Қызылорда мен Маңғыстауда қуаншылықтан малдар қырылып жатқан тұста солтүстікте жайылым жерге талас басталды. Небәрі 50 отбасы тұратын Бірлік ауылында мал жаятын жер жетпей жатыр. Өйткені ауыл халқы жылдар бойы малын бағып келген жер телімін жеке кәсіпкер мемлекеттен жалға алыпты. Ал бұған ашуланған тұрғындар телімді жырта бастаған техниканың алдынан шығып тоқтатып тастады. Ашуға булыққан азаматтар жылдар бойы мал жайып жүрген жерден айырылып жатырмыз дейді. Өйткені ауылдан бір шақырым жердегі жайылымға кәсіпкерлер көз салып тартып алып жатқан көрінеді. Тіпті техника жіберіп жерді жырта бастағанда ауыл боп алдынан шығып әрең тоқтаттық дейді. Сөздерінше ауылдың дәлергесіндегі жерді билік аукцион арқылы жалға беріп ауылды жайылымсыз қалдырып отыр. Соны кәсіпкерді тоқтатып алып кетпесіндер, аудармасындар. Бұны кім берді десе, әкімшілік берді, баяғыда алып алғанбыз. Ал ауылда жұмыс болмаған соң шаруалар жамбағы үшін 20-дан сиыр 100-ден қой асырап күн көретіндерін айтады. Бірақ жыл сайын мал басы көбейіп жатқанда жайылым жерді тартып алып жатқан биліктің әрекетін түсінбейміз дейді көпшілік. Тұрғындардың сөзінше осыдан басқа жерге мал жайылмайды. Өйткені айнала батпақты дала болған соң шүйгін шөп өспейді екен. Ендігі осы 200 гектар жерден айрылсақ, онсыз да қуаңшылық басқан елде малымыз көтеремін болады дейді. Жер берсін тауып, әкімшілік. Ол үй тауып бере алмаса, қандастарды шақырып керек жоқ. Анам миллиондап халық көш келейін деп тұрмын да. Маңғыстауда қазір ашаршылық болып мал қырылып жатыр. Сол жерде қандастар шақырып отырмыз, келеміз. Бұл жерді Тілеп нан серіктесігі 2019 жылы аукцион арқылы 20 жылға жалға алған болып шықты. Бірақ содан бері телімге тиіспей, тек биыл ғана шөп егуді көздеген екен. Ал кезінде ауылдың маңындағы жерлерді жалға беріп жіберген әкімдіктегілер енді жайылым жетпейтінін мойындап отыр. Сондықтан телімдерді қайтадан қайтарып алуды жоспарлап отыр. Екі дес бар. Өз еркімен қайтарып беру ұсыныс жасаймыз. Егер өз еркімен қайтарып бермесе, сот арқылы талап етеміз. Мемлекеттік қажеттілік келеді. Ал тұрғындар ауылға тағы техника келіп, қызғыштай қорған жайылымымызды жырта бастаса, техниканы төңкеріп тастауға дейін барамыз дейді. Руслан Жасұланұлы, Қуан Шәлтенов, информбюро, солтүстік Қазақстан облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.